Алос аптада көпшілікке таңсырылған Алматының туристик логотипы қалалықтардың көңгілінен шықпай отыр. Әлеуметтік желі қолданушылары саяхат символын айналау тиіс таңбаны 1 миллион тенгенің жұмысына татымайды дейді. Жыл басында сәулет және қала құрылысы басқармасы жариялаған байқауға жаңа логотип жобасын 100-ден астам адам ұсынған. Қала сәулетшілері, сүретшілері мен құрылысшыларынан құралған қазылар алқасы солардың ішінен ең тартымды деп 25 логотипті таңдап алған. В первую очередь возникает сначала отторжение, когда появляется что-то новое. Жаңа зат шыққанда оны адамдар бірден қабылдай қоймайды, ашу мен наразылық өршейді. Артынан мынау жерін түзетейік деген ұсыныстар басталады. Ең соңында адамдар оған үйреніп кетеді. Алайда 1 миллион тенген ол жалаған дизайнерлік топтың жұмысы көптің көңілінен шықпай отыр. Ғаламтор қолданушылары оны дайын шаблондар арқылы қарабайыр жасалған мағынасы суретке балаған. Тіпті Facebook әлеметтік желісінде жаңа логотипті келеке ететін конкурста жарияланыпты. Тұрғындарымыздың бірі оны кір жуғы үшін тақсыртындағы суретке ұқсатса, енді біреулері радиациялық қауіпті деген таңбаға теңепті. То, что у них уже так хорошо получается и быстро делать мемы. Келеге сүреттер сәтті жасалып жатса, бұл маған сын емес, керісінше қош емес. Себебі бұл логотип өте түсінікті әрі анық дегенді білдіреді. Яғни онымен жұмыс істеу оңай деген сөз. Сондықтан бұл мазақтауларға ренжімеймін. Жас режиссер Сәкен Жолдас та жаңа логотипті ұсқынсыз көріп отыр. Оның пікірінше, еліміздің сыртқы имиджін қалыптастыруда үлкен рөл атқаратын таңба заманауи әрі креативті болуы тиіс. Балама ұсыныс ретінде ол өзінің логотипке жарар бірнеше эскизін ұсынған. Өзіңіз елестетіп көріңіз, футболка шыққан кезде сондай логотиппен сіз киетін бесің. Егер де адам көрсе дизайнды, оған сата алмайсыз ғой, сіз бәрібір оған ұнамаса мысалға. Ал байқаудың аяқталғанын алға тартып, өзге жұмыстардың қабылданбайтынын шегелеп айтқан Алматы қаласының дамыту орталығы жұрт жарамсыз көрген логотиппен қаланың бренд букын жасауға кірісіп кеткен. Оған бюджеттен тағы 10 миллион теңге бөлініп отыр. Мамандар логотиптің сұлбасы сақталып, әрленуі әрі де көркейеді деп сендірді. Дизайнерлер оны жаңа оймен толықтыра түссе, оған қосымша 3 миллион теңге тағы бөлінбек. Не де болса, Алматының толық өңделген саяхат таңбасын жыл соңында көретін боламыз. Жанар Жолтаева, Ринат Абулхаиров, Информбюро, 1 арна, Алматыдан.